되게 노쇼를 잡고. 몇 번? Не істе аттап кірмейді ол. Одан кейін сыныптастарыма сонаудың балаларды, қорғаушының балаларды көтеріңдер, көмектесіңдер. Ана деп көтердім ғой барлық қазақ халқын, аналар үшін, балалар үшін деп. Сабыр сақтаңыз. Қалай мен сабыр сақтаймын, жалғыз қалып қойдым сонда. Әбілқасымның адамы ма, Назарбаевтың адамдары ма, білмеймін кім маған мені ертеңге шықпасын деп. Бір Аллаға тапсырдым мен. Аналарымнан да қорықпасын. Мен ана видео түсірдім, одан кейін фотоға түсірдім. Ешнесе. Асқар деген екі жыл нәжеде ұрлық болғанда келмеген, есікті ашыңыз деп дөңкілдетіп, одан прокуратурадан Байжанов дейді, жап-жас жігіт өзінде бауырды, өрімде, өрімде жігіт кетіндер десе кетпейді. Балаларым бір сағат бір өтірік айтпесе бір 30-35 минут бұрын ғана кетті. Видеосы бәрі бар менде. Ойладым, халқым бар ғой мені көтеретін деп. Менің көз жасыма қалған оңбайды. Мен сол бес баланың жаназасын көргеннен кейін жүрегім қозғалып шыққан едім ғой менің. Ешкімге қарсы шығайын деген ойым жоқ, бірақ та өз сөзімнен таймаймын мен.